Елбасы жолы. Мәскеуде Қазақстан президентінің өмірі жайлы кинотуындының «Жұлдыздар тоғысқанда» атты 4-ші бөлімінің тұсауы кесілді. Фильмде елбасының көреген саясаткерге айналу жолымен 80-90 жылдардағы ел дамуы көрсетілген. Сценарий Нұрсұлтан Назарбаевтың кітаптары мен оның әріптестерінің және туыстарының естеліктері бойынша жазылған. Қазақстандық киноны көруге келген сыншылар жаңа туынды жайлы жағымды пікірлер айтты. Қазақстандық киноның тұсауы кесілмес бұрын Мәскеу кино үйінде еліміздің мәдениет және спорт министрлігі мен Ресейдің кинематографистер одағы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Екі елдің мәдениет қайраткерлері бір ортақ мақсатқа қол жеткізбек. Ресейліктер Еуразия аймағында Оскар киносыйлығының баламасын тағайындауды ұсынса, қазақстандық тарап отандық киноиндустрияны халықаралық деңгейге шығармақ. Біз мақсатымыз әрине Қазақстан киносын жоғарғы халықаралық деңгейге шығару. Осы меморандум арқасында жаңа Ялта фестивалі, Москва кинофестивалі арқасында біз міндет түрде қатысуымыз керек. Бізде жақсы шығарған кино өнімдер бар. Біздің мақсатымыз соны бүкіл дүние жүзіне шығару. Мы сегодня просто чуть как бы фиксируем наши отношения. Бүгінгі таңда біз ресми түрде Еуразия аймағындағы елдермен бір қатар жобаларды жүзеге асырмақпыз. Болашақта Еуразиялық академия Оскар сыйлығының баламасын ұйымдастыруды көздеп отыр. Баспасөз мәслихатында президент рөлін сомдау оңай еместігі айтылды. Әсіресе артылатын жауапкершілік зор. Сонымен қатар бұл тек бір тұлғаның басынан өтіп жатқан оқиғалар ғана емес, бүтіндей бір елдің тарихы мен тағдыры. Фильм о Нурсултан Абишевиче Назарбаеве. Президент Нурсултан Назарбаев туралы фильмде барлық елдің тыныс-тіршілігі мен тағдырдың әртүрлі соқпақтарынан қалай өткендігі керемет көрсетілген. Әсіресе бүкіл елдің 21-ші ғасырға қадамы деп айтар едім. Назарбаев десе қазір көпшіліктің көз алдына ядролық қарудан бас тартып, бейбіт әлем қалыптастыруға атсалысып жүрген тұлға келеді. Центрального комитета коммунистической партии Казахской Советской Социалистической Республики Назарбаев Нурсултан Абишевич. 1986 жылғы желтоқсан оқиғасы мен 1991 жылы қол жеткізген тәуелсіздік Қазақстан тарихында алтын әріптермен жазылары анық. Бұған қоса елдің әлемде бірінші болып ядролық қарудан бас тартқандығы тағы бар. Аталған бастамалар фильмде керемет көрініс тапқан, яғни президентті елдің тағдырымен қатар әлемнің тыныштығына алаңдағаны да жақсы көрініс табады. Назарбаев заслуживает портрета как минимум. Назарбаев мұндай құрметке әбден лайық деп ойлаймын. Оның өз еліне де, бүкіл әлемге де қосқан үлесі мол. Фильм авторлары жақында оның 4-ші бөлімі жарыққа шығатынын айтады. Дариға Ташенова, Дана Нұржан, Тимур Алтынбаев, 24 KZ, Мәскеуден.